78 жастағы Молдахмет Ақсақалдың мына үйде тұрып жатқанына 7 жылдан асқан. Содан бері не жылудың, не ыстық судың рахатын көрмепті. Судың да сұрауы бар дегенде бұл үйдің тұрғындар жақсы түсінеді. Өйткені 5 отбасыға бір ғана құбыр. Оның өзін тұрғындар өз күштерімен таратып алған. А свет біздің жан бағып тұрғанымыз. Свет болмаса біз өлдік дей бер. Ақсын күні. Вот жаздың күні енді мына сол светпенен жан бағып тұрмыз, шайымызды, тамағымызды сол светпен қайнатамыз болды. Қаланың қақ ортасында тұрса да өркениеттен ада қалған тұрғындар тым болмаса әкімдік жылу жүйесін реттеп берсе дейді. Қыс болса 40 жамау үйдің даладан айырмашылығы болмай қалады екен. Антисанитарлық жағдай былай тұрсын, жер сілкінсе үйіндінің астында қалуы мүмкін деп үрейленеді тұрғындар. Біз көргенде міне осы сенің бәрі күнде жүрген, осы туалетке кірген сайын қорқамыз осы. Ары бері жүрген кезде бір труба ұстап тұр. Мына трубаға ұстап тұрған. Ана істеген. Осы трубаға ұстап тұр. Бұл болмаса бәрі құлап кетеді ма? Хауптас жер сілкінген кезде вообще бәрі далаға әзер қашып шығасың, былай қатты қозғалады. Өз 30 жылы салынған здание өзіңіз ойлаңыз. 30 жылы туылған кісілерде жоқ шығар қазір бұл жерде. Өткен ғасырдың 30 жылдары салынған мына екі қабатты үйдің сызбасы қала тізімінде де жоқ болып шықты. Сондықтан болар тұрғындар әкімдікке қанша көмек сұрап барғанмен еш нәтиже бермепті. Айтуларынша қазір үй қала әкімдігі қарамағына өткен. Жағдайды білмеп болып әкімдікке хабарласқан біздің де әрекетімізден түк шықпады. Алматы қаласы сәулет және қала құрылысы басқармасына бірнеше рет хабарласқанымызбен телефон тұтқасын көтеретін ешкім табылмады. Ал 10 жылдан бері қақпаған, есігі қалмаған тұрғындар мүлдем үмітін үзген сыңайлы.